Украинада екі айлық мерзімге әскери жағдай енгізілді. Ал Азов теңізіндегі Украина мен Ресей кемелерінің қақтығысы әлемдік деңгейде талқыланады. Ресейде, Украинада Біріккен ұлттар ұйымының қауіпсіздік кеңесіне шағымданып, шұғыл жиын өткізуді сұраған. Ресей тарапы Украина әскери кемелері теңізіндегі мемлекеттік шекараны бұзды деп айыптайды. Ал Украина билігі Ресей әскерилері қасақана шабуылдады дейді. Ресейліктер тұтқындаған үш кеме Керч бұғазында тұр. Украинаның бірнеше сарбазы атқылау кезінде жарақат алған. Саясаттанушы Әзімбай Ғали бұл оқиға Петр Порошенко үшін абырой жинайтын мүмкіндік дейді. Әлемдік арбитр Еуропалық одақ пен ақш Ресейдің не істесе де бәрі жақпайды. Сондықтан бұл енді тағы да Путинге тағы бір соққы болады. Міне, тағы тиісіп атыр дегенде. Жағанау көпір салғанда тағы әлі болды. Ал шұғыл түрде жиналатын Біріккен ұлттар ұйымының қауіпсіздік кеңесі Азов теңізіндегі мәселені талқылайды. Нью-Йоркте өтетін жиынның басталуына бір сағат уақыт қалды.